Қысқасы, бір кидок Адоктың аккаунтын ұрлап кетті. Мен сені по-любому тауып аламын, қайтар аккаунтты. Күлкімді келтірмеші, лох. О, таптым мынаның адресін. Е, анау отқан сол ма? Е, чё там, таппай қалады деп ойладың ба? Кел бері. Е, қашпа. Достар, 97% адамдар менің каналымда тіркелмей көреді екен. Эх, бұл не сұмдық, достар. Менің мақсатым осы жылы қайтсем де 100 мың подписчикке жету болып тұр. Давайте сол үшін қазір мен 3-ке дейін санаймын, сендер болсаңдар, тіркеліп алыңдар. Бір, екі, үш. О, менде үш лаки блок бар. Нұрислам, досым, кесе лаки блок ашамыз. О, лаки блок дейсің ба? Мә, базар жоқ, үшеу бар міне сенде. Я кеше ивент болып жатқан кезде сатып алғам үшеуін. Охо, базар жоқ, давайте ашайық та онда мына лаки блоктарыңды сен. Онда бірінші ортасындағыны ашайық та. Еба, не түседі? Ема, мынау жолбарыс па? Базар жоқ, мықты сияқты ғой мынау. Тумаш қайдағы мықты, онша емес қой мынау. Ей, осыған да шүкір етсей сен. Е, бопты, қалған лаки блоктарыңды ашшы онда. Өй, тағы да жолым болмады ғой. Ей, сен де бір шүкір етпейді екенсің вообще. Е, давайте онда соңғысын ашып жібер онда. Ой, тас, тас, мынау да онша емес болып шықты ғой. Арзан и то, ё-моё. Е, сенде вообще шүкіршілік деген жоқ екен ғой. Е, кеттік онда, менің лаки блоктарымды ашамыз. О, сенде де лаки блоктар бар ма? Ме, айтпайсың ғой, жүр кеттік, ашайық. В общем, мынау менің лаки блогым, қара, кеше алып алдым мен де ивент кезде. Еба, мынандай лаки блок па? Анау ең мықты лаки блок қой, Нұрислам. Ой, ей, мынау ма? Блин, кеше ивент кезде сатып алдым ғой, 250 миллионға. Ой, ашып көреміз ба онда? Ашайықшы, ашайықшы. Е, мен видео қосып жатырмын, айтпақшы, білесің ба, видеоға түсіріп жатырмын, барлығын қазір ашып көрейік. Ертең ютубқа видео саламын, осыларды ашқанның барлығын салып ютубқа. Так, онда Ютубқа? ашайық. Иә, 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 ютубқа салып жатырмын. Ашамыз ба онда? Ашшынан, ашшы. Давай, кеттік ал. Қоя тұршы, мынаны ашшы. Так, не түседі екен, ал көрейік ал. Бір, екі, үш, кеттік ал. Так, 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 так. Охо, базар жоқ. Не мынау? Қандай бірдеңе тұрады мынау? Мықты ма, мықты емес па? Сен минустасың, Нұрислам. Қояй, не үшін? 250 миллионнан 45 миллионға түсіп кетті. Е, натуре, иә, мен мынаны 250 миллионға сатып алдым, мынау 45 ақ миллиондық бірдеңе тұрады ғой мынау. Ей, ей. Еба, сенің де көтің ауыр екен ғой, еба, Ә, Нұрислам. менің де жолым болмайды екен. Қасымда сен болып қалдың ғой, сенің жолың болмайды, сол маған әсер етіп кетті сол ше. Менен көрмесе, ё-моё. Вообще Кімнен қатысым көремін жоқ, басқа енді? вообще қатысым жоқ. Ей, қойшы, бопты. Келесіде Тағы да жолымыз болып лаки қалады. блоктар шыға ма екен? Енді ивент күту керек ол үшін Шыққан енді. күтеміз ғой. Ивентте шығып қалады бәлкім. Ивентта? Иә. Ой, ё-моё. Өзі Тағы да лаки бір блоктар екі ивенті үйлерін болады. ала салу керек еді. Сол ғой, сол. Жоқ, алып ала салғанда шықпады ғой басқасы. Мынаны мен алып алдым. Әрең дегенде алып қашып кеттім ғой. Мен де минусқа кіріппін ғой, прикинь. Сен қанша қалдың лаки блогыңда? Қанша тұратын еді бағасы? А, мен ұмытып қалдым ғой. Ұмытып қалдың ба? А, жоқ, 25 миллион деп тұрды ғой лаки блогым. Аха. Мынау өзіне сай, мынау өзіне сай емес, мынау вообще минус қой. Үшіншісі, прикинь. А, мынау нормально екен, иә, онда. Арбузини дейді. Мына сәл Мына минус біріншісі кетті. нормально болып тұр ғой. Базар жоқ. Е, қоя берші. Келесі жолымыз болады. Е, сенде мынандай төртеу бар ма? Қаяқтан алып алғансың мыналарды? Төртеуін ба? Е, өзім коллекция қылып жинап жатырмын, әдемілеп ше. А, бәсе, алдын біреу менен сатып алдың емес па ананы? Иә. Домалақ бастар, қалайсыңдар? Ей, мынау кім? Хе-хе-хе. Кімсің сен? Бірінші қонаққа қош келдің деп амандасады, кімсің демей. А, ойбай, ойбай. Ей, Қош келдің, қош келдің. жауып қой, жауып қой, мынау ұрлап Ана, кетеді ұрлап заттарды. кетуі Ұр. мүмкін. Мен Ей, Ұрлап кетпе ой, біздің затымызды. Алыңдар, достарым. Мен құдайы Заттарымызды қонақпын, ұрлайды. сендерге қонаққа келдім. Қонаққа келдім. Менің атым Мигель. Мигель? Иә, Мигель? иә. Мен Ә. құдайы қонақпын сендерге. Сендер сен- мені күтіп алып, шай берулерің керек. Шай. Е, сен қазақсың ба өзі точно? Мигель Ей, деген қазақтың аты жоқ қой. Мен Термин. тап-таза қазақпын. Мигель деген атым айтып тұрған жоқ па, қазақпын деп. Мигель деген ат жоқ қой қазақтарда. Мигель, Мигель, Мигельсің ба сен? Қазақ емессің ғой. Шегермін, кетші бар, сөйлей бер. Ей, Өлә. е, ұрған Ей, ойнап айтам, досым. Ей, ойнап айтам. Кетші бар, неғып келіп алдың? Ей, ойнап айтам, достым. Ойнап айтам. Мен сендерге, мен сендерге жақсы хабармен келдім. Қандай екенін айтайын ба? Қандай хабар? Ей, мен негізі сендерге пранк ұстадым. Мен сендердің негізі подписчиктеріңмін. Подписчиктеріңмін? Иә, Е, Адик иә. мынау сен подписчигің ғой мынау. Иә, Адик брат, Маша. қалайсың? Амансың ба? Мен просто саған прикол ұстап, пранк қой, пранк. Пранк. Нұрислам, жүрші мына жаққа. Не болды, чё там? Анау, анау ше бір түрлі ғой, е. Анау вообще-то анаған Қандай сенбеймін. түрлі? Е, кеп алған десе, бара тұрсай, жеке әңгімеміз шығады, ортамызда құпиямыз шығады. А, болды, болды, болды. Өлә, мынау вообще. Анау Чё там? бір түрлі ғой, е. Не үшін? Нормально сияқты бірақ. Түрін көрдің ба сен? Түрі. Киімін көрдің ба сен? Онша емес екен. Е, мынау. Кім, кім, кім? Е, мынау е, таза. Ей, короче, Мигель короче, екен, достар, баршы ана достар, жаққа. достар, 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 мен айтып жіберейін. Айта берсінші бопты. Мен негізі, мен сендердің подписчиктеріңмін. Енді маған бүкіл подписчиктердің атынан сендер үшін келіп тұрмын. Не үшін келіп десеңдер, маған осы ойынды үйретулерің керек екен сендерді. Үйретулерің керек. Сен ойын білмейсің ба не? Иә, мен вообще білмеймін, мен жаңа ғана кіріп тұрмын бұл ойынға. Точно подписчигісің ба Адоктың? Алдап отқан жоқсың Иә, да? мен Адоктың подписчигімін ғой, бірақ ойынды ойнамағанмын ғой вообще. Иә, Мен Адокты ғана алдамасың. көремін ғой, мен Адокты. Қандай Адок? Е, Адок, сен Майнкрафт ойнайсың ғой, сол үшін бұл тек Майнкрафтты біледі, короче, Иә. мынау Украдите брейнротты білмейді ғой қалай Дәл ойнайтынын. солай, дәл солай. Мен Роблокста енді келіп жатырмын. Дәл солай. Білмейсің ба онша ойын мына ойынды? Е, бопты, үйретейік онда. Жоқ, білмеймін. Қалай ойнайтынын. Давай. Да, странно мынау. Странно болғанда ше. Что-то странно. Е, шын айтып отқан сияқты ғой, что-то қатысы. Дауысына қарасаң, дауыс. Е, сен дауысың не андай? Что-то бір адамның дауысына ұқсамайды, дауысы роботтың дауысы сияқты ма? Ой, жоқ, менің өзімнің мамамның берген ой, менің өзімнің даусым бұл. Өзің даусың, ә, точно ма? Ә, бопты, айтады, жүз. Оригинальный. Ә, в общем ше, бұл, короче, Укради брейнрот деген ойын ғой, короче, Роблокстағы ше. Е, тоқташы, вообще бәрінен бұрын сен қалай кіріп алдың біздің серверге? Бұл жаққа ешкім кіре алмайды ғой негізі бізден басқа. Там жегізіп жатыр, Ультрабек жегізіп жатыр бізді. Жоқ, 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 мән бермей ақ қойыңдар, короче, мән бермей ақ қойыңдар. Маған осы ойынды үйретсеңдер болды, сендерге көмек беремін мен. Қалай? Е, бопты, баг болып қалып кіріп Көмек кеткен берем? байқамай. Е, бопты, көмектесейік, брат. Ема! Ей. Легендарный! Не болды? Ал. Ема! Ей! Қалай шықты мынау? Бұл не ол, бұл? Мынау не Ал, бана? ал. Ема! Оны жеу Легендарный! ұру керек па? Ұру керек па бұны? Ей, Не ей, істеу керек? тиіспе, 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 Жоқ, бара жоқ, жаққа, бара жоқ, жаққа. жоқ, жоқ, ұрмайсың Бара жаққа, бұны. тиіспе, тиіспе, тиіспе. Бұны ұрмайсың. Е, Мигель, Бұны ұрмайсың. Мигель, Мигель. Ау. Е, в общем, бұл Укради брейнрот деген ойын, короче. Бұл ойында, короче, сен мына жақта шығып отқан брейнротты бар емес па, кілемдегі мынау. Аха. Осындай брейнроттардың барлығын, короче, сатып аласың, короче. Сенде қанша ақша бар? Йо, менде ма? 76 мың деп тұр. Менде Мынаны қара сен, Нұрис. 100 доллар Опа, бар. Халк, Халк, Миллион Халк, бара жатыр. Халк, Халк. Ал, ал. Е, базар жоқ, бүгін жолымыз болып жатыр ғой Халк! біздің. Е, тиіспе, нең бар ода? Жүгіріп бара жатыр ғой. Ей, Мигель, түсіндіріп жатырмын ғой, тоқтаса енді саған айтып жатырмын ғой. А, Болмаса, болды, болды. болмаса айтпай ақ қояйын. Жоқ, жоқ, айта бер, айта бер, айта бер, В айта бер. общем, бұл ойында мынандай брейнроттарды, в общем, сатып аласың да кілемдегі. Сенде қанша ақша бар екен? 100 доллар. 100 доллар. Е, сенде ақша жоқ қой. В общем, ақшаны мынандай брейнроттардан ана шетте ақша береді негізі Онда осылай ше. мынаны алсай. А, Сәл алсай міне, вот. Осы жерден, короче, брейнроттардан ақша аласың, сенде жоқ екен ғой. Е, тиіспе оған, жынды ма? Менікі ғой ол. а мені басылып кетті, басылып кетті, басылып кетті, Басып досым. кетті. Е, алаяқ сен. Иә. Өстіп Бұл алдап өте алдап. қымбат тұрады ғой бұл. Жоқ, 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 басылып кетті, 87 басылып өте кетті. қымбат тұрады ғой. Е, бұларға тиіспе қуасың ба сен? Қымбат тұрады бұлар. Нұрислам, Ау. мен ше, менде қазір вообще ақша жоқ. Сенің брейнротыңды уақытша ала тұрайын да, содан ақша жинап брейнрот сатып алайыншы, пожалуйста. Қумаш кім, Мигель, бұлар қымбат тұратын брейнроттар просто бере алмаймын бұларды ше. Қымбаттап просто Ей, алматыда тоқта, беретін. тоқта, тоқта. Мигель, Мигель, мен Ау, сен, ау, менің ау. саған жан, мен, менің саған жаным ашып кетті, Мигель, мен бере тұрайын да саған брейнроттарын не аласың бүгін алып. Алақай, алақай, алақай. Мен енді брейнрот ұрлап, ой, то есть мен брейнрот береді маған, алақай. Е, Адок, Жүр, точно ма? Е, точно қайтадасың ба кыз? Уақытша алайын жатырмын, точно алдап кетпесін мынау. Нан ұрсын, нан ұрсын. Точно алдамай ма? Так, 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 қайсысын, қайсысын, так, так, так. Менде мынадан төрт, так, жо, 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 А, жо, мына жо, бересің, коллекция бұл, арзандау так. тұрады, брат. А, Маған мынау керек міне, Арзандау? мынау. Мынаны. Маған гость деген керек, мына гость дегенді берші Дәмесі маған. дамбалдай ғой мынаның ең қымбат Гость? тұрған несі? Адок, Адок, мына гость дегенді берші маған, мынау, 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 мынау. Ұрған несі мен? Ей, Осыны ала беремін. Кім ұрды мені? Дәме. Ой, рахмет, Адок, рахмет, Ей, көп ей, көп, ей. көп көп рахмет. Анау алып кетіп қала салды ғой, Нұрис. Е, сұраған да Менен жоқ қой ақылдасқан жоқ қой анау менімен. шыдаған да жоқ қой сенен. Қайсысын алайын деп. Қайтаратын шығар, иә? Тұрды алып кете сал. Қайтаратын шығар. Е, білмеймін. Сәл Қайтаратын біртүрлі екен шығар. негізі бағана өсегімізді тыңдап отырды. Сәл наглыйлау екен, е. Е, бопты, қоя берші, подписчигің ғой сенің. Алақай, менде 200 миллион теңге бар. Алып отырсың ба? 200 миллион. Ақша жинап отырсың ба? Иә. Ка біреу сатып алса, иә? Мына жерде кетіп бара жатқанша өзіңе керегін Болады, кеттік. бәрін сатып Маған алып, иә? таңдасуға көмектесші, ең көп ақша беретін брейнротта. Мынау аз, мынау, мынау аз, мынау аз, мынау аз. Ка шыққанын бұяқта- күтейік онда, шыққанын күтейік. Бұл жақта нормально шықпайды ау. Бандито, бубрито дегенді алайын да болмаса. Е, ол онша емес қой, анау 4 ақ мың теңге өтеді. Қойшы. Секундына 35 ақ доллар береді бұл. Мынау ше, лили лила лила. Ли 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 ла лила. О, міне, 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 мынаны ал. На, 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 крокодилді ал. қымбат шыққан Мына, ба? крокодил. Е, бомбардиноны ал Жоқ, жоқ, одан. жоқ, крокодил. Мынаны ал. На, міне, міне, міне. О, ура, О, алып алдым. әдемі, Менде әдемі, самолет әдемі. бар Так, енді. тағы да. Так, енді, енді, Так, енді, тағы да не енді, шығару? енді. Фу, харам, харам, шошқа, Алайын, харам, брат. фу, харам, шошқа, фу. Оны алма. Оны алмай ақ қой, оны алмай ақ қой. Мынау ұнап тұр, А? Грейпус Медузни деген. Осыны ала тұрармын мен сенен тағы. Е, Жо, жо, мен бұны коллекция жинап отырмын мен. Мигель, мен саған и так Ой, 1 миллиондығын беріп рахмет, қойдым ғой. Адок, Адок, рахмет. Е, мынау, Ура, ей. Адок. Ой, мынау. рахмет, маған бергенің үшін көп көп рахмет, Е, Адок. мынау, е, бере алмаймын дегенің ғой, Е, по идее. ана, анау менен сұраған да жоқ қой, білесің ба? Анау менен сұраған жоқ, білесің ба? Рұқсат та берген жоқсың ғой анаған сен. О, Six Seven. Ана не Ура! бердің ғой? Анау мен Ой, Е! рахмет. Анау, Six анау Seven. менде брейнроттан ұрлап кетті анау. Е, қуасың ба сен? Ей! Е, Тентек, тиіспе оған. Ей, не істеп жатсың? Қуасың ба сен? Ей, мынау базаны жауып тастаған несі? Ей, Еу, қуасың ба сен? е, аш, еу. Я, ұрлап жатсың брейнроттарды. Е, Мигель, Анау, Қалай Мигель. ойнау керектігін. е, Мигель, аш деймін. Сен алып қойып жатсың ғой базасына кіріп. Ей, мен Аш. қалай ойнау керектігін Ә. білмеймін, досым. Кешірші, мә, сендерді ренжіткім келген жоқ мен. Кешіріңдерші, достар, кешіріңдерші мені, Аш, аш пожалуйста. есікті, аш есікті, аш есікті мұнда. Өзі ашылады қазір. 37 с деп тұр Неге ғой. брейнротын алып жатсың, базаң дамытпағансың ау, мен ертең қайтып шығамын сенің базаңнан. Канал, Ой, кешіріңдерші, Ё-моё. достар. Болды, мен қателігімді түсіндім. Барлығы алыңдар, сендерге бердім қайттан. Уә, мынау таза алаяқсың ғой, Мигель негізі сен, ә, мә, мойындашы, алдау үшін келдің ғой, бізді алдау үшін келдің ғой негізі. Жоқ, мә, маған жолы жаппаңдаршы, мен қазір жылап қаламын. Ә, бопты, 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 кішкентай бала сияқты оны. Походу, походу. Ашылмай отыр ғой анау. Кә, күтсе, Ары күтсе, қарай ашылады. ашылмай. Болды, ашылды, так, сексеуінді алайыншы мен қазір, е, мынау, е. 6, 7. Ә, Йо, Мигель, менде Мигель, дым қалмады менде. Үлкендер тыңдау керек өйтіп, айтқан тыңдамай ондай Сен- бұзық болуға болмайды ондай. Ақша жинаймын деп алдың ғой бұны. Жарайды, менде енді дым брейнрот жоқ. Ә, кім? Мигель, мынау Новини Пиццанини осы ойындағы ең мықты брейнрот. Анау Six Seven-нен де мықты, анау Надан да мықты ол. Білесің ба, анау Нубини? Қойш, Иә, осы Нубини ең мықты сен мені брейнрот. жегізіп, сен мені жегізіп жатқан сияқтысың. Әй, қумаш қайдағы жегізген, мен білемін ғой ойынды, бұрыннан бері ойнаймын осы ойынды. Мынау ең мықты брейнрот мынау. Шын ба? Сенде қанша жиналды, Мигель? Менде ма бір Б деп тұр. 1 миллион жиналды Еба, сенде. жетеді Ол не соның. деген сонда? Саған бір, сенде 1 миллиард ақша бар. Еще саған базаны Ой. көтеріп тастау керек қой, білесің ба? Егер базаны көтермейтін болсаң, ақшаң жоғалып кетеді ғой. Егер Ё-моё, көтерген онда сәтте қазір- жоғалып кетеді ақша. Қазір көтеремін онда перерождение. Басылмады ғой перерождение. Әй, оған заданиесін Басылды. орындайсың оны. Оңай емес оның заданиесін орындау. А, есікті ашсай, мен қамап қойдың сен. Ә, сол Мигель, короче, онда. Біз ойыннан шығайық. Мен базамды жауып қояйын. Иә, біз шығайық. Тұра тұрыңдаршы, Жоқ, достар, қойшы. тұра тұрыңдаршы. Жоқ, жоқ, тұра тұрыңдаршы. Не Мен алды? ше жаңадан тикток тикток бастап жатыр едім. Менің тиктогыма тіркеліңдерші, мен сендерге қазір ссылкамды жіберемін. Хорошо? Тиктогыңа. Иә, мен жаңадан TikTok? бастап келе жатқан тиктокерді қолдасаңдаршы, достар. А, натуре қазақтарды қолдау керек. А, давай, давай, жібер. Ура! Болды, Жібер, мен жібер. саған қазір ссылка Қайда? жіберемін, Адок. Мен саған ссылка жіберемін қазір, Давай, иә жібер ма? маған. Давай, личкаңды Давай, оқышы, Адок, мен саған жаздым. Адоктың личкасына жаздың ба? Иә, А, қайсыған, телеграмға ма, неге? Роблоксына жібердім А, сообщениесін. Roblox личкаңа жібер, сен, брат, тіркеліп ала сал. Ей, ей, аккаунттан шығарып тастады ғой мен. А? Өу, Не не болды? жібердің маған? Аккаунттан шығарып тастады ғой мен Roblox ойын. Ей, Мигель шығып кетті ойыннан. Я, я, анау, мен ойнас ғой. Аккаунтыма кіре алмай жатырмын Robloxқа. Өу. Ой, ей, не алдап жатсың ба, не алып жатсың? Е, Мигель дауыс шығарып. Болды. Мен Ей! осы сәтті қаншама күтіп едім. Е, анау қимылдап жатыр, брат, сен аккаунт. Сендер, ютуберлер, өте оңбаған адамсыңдар. Ой, Біз анау. ойнағымыз келеді. Сендер тек өздеріңе ғана брейнрот сатып аласыңдар. Бізге вообще подарок етпейсіңдер. Болды. Е! Сендердің аккаунттарың енді менікі. Е, Уху, а, а, Е, сен а. аккаунтты ұрлап алды кім? Адок, мынау Мигель ғой Ақ қойшы, мынау бағана. брейнрот. Ё-моё, Ақ қойшы, мынау ана не брейнрот. деген Е, брейнроттар? Мигель, Не? Ана, Сөйлеме маған. алаяқ. Е, Нурис, Е, аш есікті. Ё-моё, мына брейнроттардың барлығы менікі. Е, Мигель, Болды, мен өзім ғана ойнаймын. мынау вообще тыңдамайды мені, прикинь. Е, Мигель деймін саған. Е, бә саған. Не? Ей, ұрма, мен сенің қазір сенің де аккаунтыңды алып қоямын, Нұрислам. Е, Мигель, бері кел дедім мен саған. Қалай болдың сен Ей, аккаунтты? кет менің базамнан, шық менің базамнан. Бұл менің базам. Е, Мә саған. Қалай сенің базаң бұл? Адоктың саған. базасы. Шық. Е, е, Мигель, е, Мигель, е, Менің Мигель. базамнан. Құры көзіме көрінбе. Е, Мигель, Не? дедім мен саған аккаунтты. Жаман болады әйтпесе. Қайтармаймын. Е, сен мені кім екенін танымайсың ба? Ой, кімсің сен? Е, мен танымайды екенсің ғой сені. Е, мен сен сияқты Ой, тиктоктардың талайын жазалаған, білесің бе сен? Ой, бұл біздеріңе қарасайшы. алып қойшы ана аккаунтты. Е, Мигель, е, Тоқтарды е, қарашы. анау мен қамап тастап, брейнроттан ұрлап алған ғой мен. Е, аш есікті. Болды. Енді Е, е, сенің де Мигель, Мигель. брейнроттарың менікі. Е, Мигель, Мигель, Мигель. Мигель, келсек та, Не? Мигель. Мигель, келсек та. Е, Мигель, Мен келіспеймін сенімен, сені Е. білемін мен. Мен Е. видеоларыңды көремін сенің де, сен алдап кетесің. е, Мигель, Күл қойсың ғой, брейнротыңды алып аламын мен сенің. Мә, Мигель, точно сөйттің ғой, а? Болды. Мигель, точно Енді сөйттің ғой, а? сенің бүкіл брейнротың менікі. Точно сөйттің ғой, а? Иә, не істей аласың ал маған? Е, Мигель, сен мен точно танымайды екенсің ғой сен мені. Мен сені жазалаймын ғой осы үшін. Ой, сенің қолыңнан түк те келмейді. Мына қараса, сен даже базадан шыға алмайсың ғой. Е, ма. Болды онда, брат, өкінесің Көрдіңдер ертең, ғой, Мигель. еу, подписчиктер, көрдіңдер ғой сендердің Е, ютуберлеріңнің. Подписчиктер дейсің ба? Мен видео істеп жатқанын қаяқтан білесің сен? Е, менің миымды ауыртпа. Алаяқ десе. Е, соңғы рет сұраймын, Не? қайтарасың ба, қайтармайсың ба? Жаман болады әйтпесе. Ой, сен менің миымды аштың ау. Болды, менің брейнроттар менікі, мен ойыннан шықтым, потом кірем. Давай, Е, тоқта, аузыңды шықпа, жап. шықпа, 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 Мигель, Мигель, шықпа, келсек та тоқтасай, Мигель. Е, ё-моё, е, Адок, мынау ойыннан шықты. Восстановить ете алмай отырмын ғой, Нурис. Е, мә, не істейміз енді? Менің де брейнроттарымды ұрлап кетті анау. Соның басында сенбей ақ қойған, біртүрлі деп айттым ғой саған. Ә, қайдан білейін, анау жаным ашып кетті просто, новичокпен, подписчигің дегеннен кейін. Не істейміз енді? Ә, сенуден қалдық қой, е. Ә, аккаунтты қайтарып Білмеймін аламыз енді ғой, өзіміз. восстановить ете алмай отырмын мен аккаунтты. Тоқта, анау құпия әдісімен қайтарамыз енді мен. Анау ше, Free Fire аккаунт қайтаратын еді қой бұны, білесің ба? Солай қайтарамыз мына Robloxта да. Роблокста қиын ғой, Free Fire'да оңай еді. Қиын ғой енді Роблокста бірақ. вообще қиынға салды, білесің ба? Білемін ғой қиын екен, бірақ енді көрейік енді, амал жоқ. Ә, Сөйтеміз ба онда? Коллекция қылып жинап жатырмын аккаунттағы, еба. Біз тауып аламын дегенше, ол аккаунттағы ана брейнроттарды сатып жіберсе, білесің ба? Ей, жоқ, ей, қайтарып аламыз, уайымдама. Сөйтейік онда, тоқта қазір. Көреміз ба? Үлгереміз, үлгереміз. Е, кірдім, короче, мен құпия сайтым, айт енді нигіңді, Роблокстағы нигіңді. Точно қайтара аламыз ба? Ей, Өтірік қайтара емес аламыз, па? қайтара аламыз, босай тез тез, сенсей маған. Адок астына сызық майн. Адок, астына Шығады сызық, менің. майн, осындай ма? Иә, точно қайтарамыз ба? Қайтарамыз, қара. Давай, үшке дейін Өтірік емес па санашы, мынау? үшке дейін санашы сен просто. Бә, сенбеймін маған бар ғой. Ой, қара, ой, өйстіп қоймадың ғой. Қазір қара, дайын болады қазір. Қара, 10 секунд күтеді. 10 секунд күт қазір, дайын болады. Опа, міне, қара, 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 қара. Е, анау, мынау Шымкентте тұрады, прикинь, брат, Шымкентте мынау. Шымкентте? Е, қараса, Шымкентте тұрады мынау. Номері тұр еще, мына номеріне звондап көреміз ба? Е, мынаның аты Мигель емес қой, мынаның аты. Звондап. Мынаның аты Мигель емес, мынаның аты Кім Айбек аты? қой. Айбек, қара, мынаның аты. Айбек? Е, паролін Айбек 1 2 3 деп өзгертіп алған. Ка, онда уже не қыла берейікші, аккаунтты қайтара берейікші. Давай, Восстановить давай, ет- давай, Ка, давай. восстановить етемін мен, е-мое. Давай, давай, тоқта, тоқта. Қара, қара, адок, адок, міне адресі, мына жақта тұрады ол. Ән. Мына жақта жүр ғой анау, прикинь. Мә, анау маған жақын тұрады екен негізі. Мә, мен бірақ Шымкентте емеспін ғой, мен Алматыдамын ғой. Шымкентте емессің, ә? Е, өзім бара салайын ба или? Маған бара салатын едім бар ғой. Өзім бара Бара салайын ба? аласың ба сен? Бара аламын ғой, машинамен барамын ғой қазір. Барайын ба? Ол шығып тұра ма десе сыртқа? Шықпаса, шыққанын күтеміз ғой. Күтесің ба? Барайын ба? Қанша до конца? Е, до конца күтемін ғой. Барсай, тасташы барып, ема. Е, бопты, барамын онда қазір. Е, Таза мә, анау мал бірақ екен ғой. спортсмен болып шықса ше, мықты төбелесетін біреу болып қалса. Ей, Заява жаза саласың, жеп қалып ше, таяқ жеп. Че там? Заява жаза саласың дейді. Е, қумашы, заявчик боламын ба сонда? Е, қазір сондай заман ғой қазір. Е, қумашы, сосын күледі ғой балалар маған. Айби заявчик деп. Е, күле берсін олар. Е, арама өзінің Мә, аккаунты мен үшін сөйтетін қарашы. едім сенің орнында, мен сөйтетін едім сенің орнында болсам. Мә, Конечно, сенің ақша аккаунтың өндіріп ғой. алатын едім үстінен. Сенің аккаунтың болғаннан кейін, конечно, сөйтесің. Сенікін де ұрлап кетті ғой. Бір ротта. Мә, натуре менікін де ұрлап кетті ғой, иә. Е, қымбат қымбат. Е, кеттім онда мен, е. Бар, Кет. көтін айырып тасташы, ема. Ка, тоқта мен. Йо, онда. Шығайын тез тез. Кетіп қалса қазір мына жақта. Жақсы онда, брат, барғаннан кейін айтамын саған. Так, достар, мен, короче, почти келдім анаған. Камераны уақытша өшіре тұрамын ба, не істеймін? Мына жерлерде деп тұр. Ей. Анау отқан сол емес па? Анау отқан сол ғой, сол анау. Анау сол ма? Анау сол сияқты. Е, жоқ. Жоқ, жоқ. Тоқта. Oğlum.